Қос мереке, қаламыздағы жаңа әкімшілік іскерлік орталығының алаңында мәдениет және өнер қызметкерлерінің күніне арналған салтанатты іс-шара болып өтті. Халқымыздың ұлттық салт-дәстүрін кеңінен дәріптеу мақсатында ұйымдастырылған дәстүрлі мәдениетті мерейім облыстық өнер фестивалінің шымылдығы да осы күні түрілді. Мәдениет қызметкерлерінің айтулы мерекесі бар сән салтанатымен тойланды. Оңтүстік өңірінің таланттары, еңбегі сіңген өнер майталмандары үлкен сый құрметке бөленді. Оларға облыс әкімінің алғыс хаттары, облыстық мәслихаттың грамоталары, облыстық кәсіподақтар орталығы мен мәдениет басқармасының алғыс хаттары табыс етілді. Облыс әкімінің орынбасары Сәкен Қаныбеков барша өнер иелерін оңтүстік жұртшылығы атынан кәсіби мерекелерімен құттықтады. Облыста 756 мәдениет және өнер мекемелері бар. Халыққа қызмет көрсетіп отқан оған онда 5000-ға жуық қызметкерлер еңбек етеді қазіргі таңда. Енді Сайрам ауданы үлкен аудандардың бірі облыста, халық санынан да, елді мекендер санынан да. Енді бұл облыс осы мәдениет мерейін фестивалінде жылда алдын қатарлы үздік орындардан көрініп келеатыр. Мәдениетім мерейім облыстық өнер фестивалі мамырдың 21-не басталды. Бір ай бойына өтеді. Тақырыпқа сәйкес әрбір аудан қала өнерпаздары өз жерлерінің ерекшеліктерін ескере отырып, қажетті барлық техникалық мүмкіндіктерді пайдаланып, бір жарым сағаттан аспайтын түрлі бағдарламаларды көрермен назарына ұсынады. Алғаш болып Сайрам ауданының өнерпаздары Шымқалаға жол тартты. Ауданның 400-ге жуық таланты қазақ халқының ұлттық өнерін биікке көтерді. Мәдениет мерейімінің фестивалі жақсы жүріп жатыр. Облыс халқын құттықтаймын. Екінші, біз енді бил мәдениет мерейімін байқауын бірінші бастап отырмыз. Былтырғыдан айырмашылығы бил бірінші бастап отырмыз. Әрі мынау жаңа алаңда басқарып отырмыз. Жаңа алаңның өзінің бір көркі бар, өзінің бір жаңа иісі бар. Бізде енді сол иіске көрікке лайықты шамамызға келсе бір көрікті қасиет берсек қой деп отырмыз. Бір ай бойына қала тұрғындары қазақ өнерінің кереметтілігіне тағы да бір куә болады. Тігілген киіз үйлер, алтыбақан аясындағы сауық салтанаттар мен қылғалам қол өнер шеберлерінің көрмелері көпшілікке паш етіледі. Ал асқан режиссерлік шеберлікпен әзірленген сахналық қойылымдардан рухани ләззат алмайтын жан болмас. Маржан Жорабай, Талғат Елубеков, Садыр Абдуманап, оңтүстік ақпарат.